Хижра жыл санағы бойынша маусым айының 18-і оразаның алғашқы күні. Осыған орай облыстық мешіттің имамы журналистерге баспасөз мәслихатын өткізіп, Рамазан айының құндылықтары туралы айтып берді. Ауыз бекітуді ауылдағы қатары сиреген шалкемпірдің шаруасы деп санаған кешегі кеңестік кезеңмен салыстырғанда, қазір ораза ұстаған жанның сапы еселеп артып келеді. Алайда оразаның барлық шарттарын орындау аса ұқыптылықты талап етеді. Ауызды бекіту тек аса ауқаттан ғана емес, тілді безеуден де тыйылу, тілді түзеу арқылы кісілік бітім, адами болмысыңды аман сақтау, нәпсі қалауларын шектеп, есесіне өзіңді тағылымды болуға тәрбиелеу. Осы арқылы қасиетті айда хақтың разылығын ғана көздеуге тиіспіз, дейді имамдар. Кейбір кісілер осыны дұрыс түсінбестен, осы қасиетті Рамазан айында басында 3 күн, ортасында 3 күн, аяғында 3 күн ораза ұстасақ болады ма деген сауалдар қойып жатады. Негізінде жаңа айт Құранда аятқа сүйенетін болсақ, белгілі күндер деген осы, мәселен, толық 29 күн, 30 күн. Айта кетейік, биыл пітір садақа 200 теңге болып белгіленді. Дін қызметкерлері бұл айда қоғамдық көлік иелерін бір күн халыққа тегін қызмет етуге шақыруда. Ал саудагерлер азық-түлік тауарларын арзан бағамен ұсынса, айлардың султаны болған Рамазанның қадыры артып, сауабы молая түседі. Ораза айы бұл қайырымдылық айы, мейірімділік айы, шапағат айы. Сондықтан әр азамат, әр еліміздің азаматы, көп ұлтты еліміз, өзге дін өкілдері де бар керек десеңіздер, солардың баршасымен бірге тұрып, ол кісілермен ынтымақта болып, бір-бірімізді сыйлап, бір-бірімізді құрметтейтін болсақ, міне иншалла бұл оразаның қадір қасиеті осы жерде болады. Ал енді тек қана оразамын екен деп, қарным аш екен деп, бірақ аузымызда боғау сөз шығып жатса, көршімізді ұрсып жатсақ, осының барлығы кері әсер етеді. Құдси хадисте кімде кім жаман сөзді, жаман қылықты тәрк етпесе, Алла оның ішіп жеуді тыйғанына зәру емес делінген. Сондықтан тілді ғайбаттан сақтап, көзді тыйсақ, Тәңірдің алдындағы 5 парыздың бірін толығымен орындаған боламыз. Саттар Есімбеков, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.